Сәлеметсіңдер ме, қымбатты балалар? Өзін-өзі таны сабағына қош келдіңдер. Бүгін сендермен ынтымақты отбасы тарауы бойынша сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы өзіңді және басқаларды түсіне білу деп аталады. Бүгінгі жаңа сабақтан адамдармен қалай амандасу керектігі туралы және амандасқан кезде қандай сөздер айтуға болатынын туралы білетін боласыңдар. Ендеше балалар, бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі ретінде «Сыйласаң, сыйлы боларсың» деген нақыл сөзді қарастырайық. Қанеке, осы дәйек сөзді бәріміз тағы да бір қайталайық. «Сыйласаң, сыйлы боларсың» дегенді қалай түсінесің? Сыйластық неден басталады? Ендеше, осы сөздерге назар аударып, өз ойымызды білдіріп көрейік. Сый, құрмет, үлкенге де, кішіге де көрсетіледі. Алдымен, өзің басқаларды шын жүрегіңмен сыйлауын керек. Тіпті, үлкендер өзінен жасы кішілердің әдептілігін, көрегендігін, тәрбиесін сыйлап, бірінші болып амандасуы да мүмкін. Ризашылықтарын білдіріп, алғыс айтады, баталарын береді. Ендеше балалар, дәйек сөзді қорытындылайтын болсақ, сыйластық ең алдымен басқаларды түсіне білуден басталады. Бұл әр адамға бірдей мөлшерде назар аударып, қолдау көрсете білуді білдіреді. Ал өзгені сыйлау өзіңді шынайы сыйлаудан басталады. Құрметті оқушылар, адамдар бір-бірін сыйлап түсіне білсе, жақсы қарым-қатынасқа қол жеткізеді. Ендеше балалар, бүгінгі сабағымыздың сыйы ретінде үздік оқушы Әсем туралы мына бір әңгімені тыңдауға шақырамын. Әсем үздік оқушы. Тәртібі де жақсы. Өлең жырды көп оқиды. Сондықтан да оған демалыс орнына жолдама берді. Анасы Әсемнің киім кешегін дайындап, әрі қуанып, әрі бұрын алыс жолға шықпаған еді деп уайымдап жүр. Алыс жолға жүрейін деп отырсың, ауылдағы үлкендерге сәлем беріп, амандасып қайт, деді апасы Әсемге. Әсем дос қызымен Бәтен, патша апаларға, Бақтыгерей, Сәбит аталарға барып, сәлемдесті. Ертең Бурабайға барғалы жатыр едім. Сіздермен қоштасуға келдім, деді де сәл ұяла сөйлеп. Сапарың оң болсын, аман жүр қарағым, өркенің өссін, деп үлкендер риза болып, бата алғыстарын айтып, үйлерінен дәм татқызды. Бұл үлкенді сыйлай білудің белгісі. Сыйласаң, сыйлы боласың. Қанекей балалар, Әсем туралы әңгімені мұқият тыңдап болсақ, экрандағы мына бір сұрақтарға жауап беріп көрейік. Неліктен Әсемге демалыс орнына жолдама берді? Үлкендердің Әсемге риза болуының сыры неде? Сыйластық дегеніміз не? Өзің өзгелерге сыйластығыңды қалай көрсетіп жүрсің? Оқушылар, сендер бүгінгі сабақтың жаңа ақпаратымен танысу арқылы, сәлемдесу мәдениеті туралы одан ары білімдеріңді толықтыра аласыңдар. Сәлем – сөздің анасы деп бекер айтылмаған. Адамның әрбір күні, әңгімесінің басы сәлемдесуден басталады. Сәлемдесу ол басқа адамдарға өзіңнің достық пейіліңді, құрметіңді, тілектестігіңді білдіру. Сәлемдескенде сөзді анық, сабырмен айту керек. Жылы шыраймен,
ақжарқын амандасу адамның жақсы мінезді екенін көрсетеді. Сәлемдесіп жүру, сәлемге жауап қайыру адамның жоғары мәдениеттілігін білдіреді. Ендеше оқушылар, сендерге шығармашылық жұмыстар ұсынамыз. Бұл тапсырмаларды орындай отырып, адамдар бір-бірін кешіре түсіне білгенде ізгілікке жететіндігі туралы, және өз ара сыйластық қана достыққа келетіні туралы іс жүзінде көрсете алатын боласындар. Оқулықтағы бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап беріңдер. Адамдармен қалай амандасу керек? Қандай жағдайда орныңнан тұрып сәлемдесу керек? Кімнің бірінші болып амандасуы керек? Сәлемдескенде кімге қандай сөздер айту керек? Оқулықтағы екінші тапсырма. Оқулықтан Өтебай Тұрманжановтың «Сіз, біз» деген жылы сөз өлеңін оқыңдар. Жақсы жылы сөздерді тізбелеп жазыңдар. Оқулықтағы үшінші тапсырма. Сәлемдесе білемін тақырыбында әңгіме құрастырып жазыңдар. Жазған әңгімелеріңді ата-аналарыңа оқып беріңдер. Осымен бүгінгі сабағымыздың қорытындылау кезегі де келіп жетті. Сенің айналаға деген құрметің, жымиып тұрып амандасуың, өзіңді және басқаны түсіне білуің. Осымен бүгінгі өзін-өзі тану сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңдар!